Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елім, қазақ жерім. Алейкум ассалам, бауырлар. Бауырлар, бүгін Әбу Насыр Серіков бауырымыздың, ағамыздың үйіне келіп отырмын. Әбекең бауырым, нағыз қазақтың, елдің, жердің ойлап жүрген азаматтардың бірі. Алаш арландардың тобында біз нағыз елім, жерім деп жүрген жігіттеріміз. Бауырлар, бәрімізді бірігуге шақырам. Алаш арландарына қосылайық, еліміз тыныш болсын. Егерде біз жүзге бөлінетін болсақ, ұруға бөлінетін болсақ, еш уақытта біз өзіміздің қазағымыздың, еліміздің, жерімізді сақтай алмаймыз. Өздеріңізде күніге ютубтан көріп жатсыздар. Қанша біздің Қытайдағы бауырларымыздың бәрін үйіне бір-бір Қытайдан кіргізіп қойған, қаншама қазір мораторий болып тұр. 2021 жылға дейін біз өзіміздің жерімізді алып қалмасақ, бәрін Қытайға беріп жібереді. Сондықтан да құрметті, бұл әртіс болайық, ол КМБ болайық, ол прокурор болайық, ол сот болайық, ертең сол кресло үшін емес, сіздер халық үшін жауап бересіздер, не істегендеріңіз үшін. Сондықтан да халық деген бұл Құдайдың, Алланың аты. Біз халықпен біргеміз. Халық бірге болсақ, біз еш уақытта біз елімізді сатпаймыз, жерімізді сатпаймыз. Қыздарымызды білесіздер, қанша қыздарымыздың көшеде жүрген. Соның бар жоғарыдағы биліктер, депутат, ағалар, бауырлар, халықты ойлаңыздар, ертең сол кресло үшін емес, халық үшін жауап бересіздер. Бауырлар, бір болайық, елім, жерім үшін, қазақ бір тудың астында біргейік. Бір тудың астында біргейік, ағайын, бауырлар.